Мынау енді көбісінің арманы шығар жол бойындағынадай. Тамаша жаңадан салынған инфрақұрылым шай ішуге де болады. Дәретханасы жанында көрейік, тексерейік. Менің жанымда Қазавтожолдың өкілі. Бұл осы бір-екі апта турасында ашылған жол бойындағы орналасқан қызмет көрсету нысанының бірі. Үлгісі жаңа типтегі модульдік нысан. Жолдың ар жағында біраз шақырымнан кейін осы нысанның екінші түрі бар. Қазақстанда жол бойында қызмет көрсету қай деңгейде? 25 мың шақырым республикалық жолдың бойында дәретхананың неше түрін көресіз? 72 жастағы ұлытаулық саяхатшы Сәрсенбай Қотырашев күллі қазақ даласын жаяу аралап жүр. Ақсақал көтерген бірінші мәселе осы. Даладан дәретхана табу мұң. Тамақтану орындары сирек. Оның үстіне жолдың мәселесі де оңып тұрған жоқ. Сәрсенбай Қотырашев өз саяхатын аяқтағаннан кейін бұл проблеманы президентке кіріп айтқысы келеді. Міне, бізде бүгін осы мәселені көтермекпіз. Осы біздің Қазақстанда жол бойында қызмет көрсету деген бар ма? Қандай қызмет көрсету? Жоқ. Жоқ па? Кәдімгі не қызмет көрсетіп отырғанын көріп отырсыз. Бұл жерге кіргенде кемі 50 теңге қалдырасыз. Негізгі қызмет 50 теңге тұрады. Аха. Могу, да, пойти уже? Да, Толя, да. А чек? Чек тоже даете? Даю. Мәссаған, иә, бұл қызмет үшін 50 теңге төлейсіз, чегіңізді аласыз. Ыңғайлы. Дәретхана үшін бірінші рет чек алып тұрмын шыны керек. Жақсы. Қарағандыға дейінгі жолдың бойынан 9 дәретхана санадым. Оның екеуі міне осы өте тамаша дәретханалар, екеуі жаңа жағармай бекеттері. Қалғаны қарапайым ағаштан тұрғызылған өте жиіркенішті салқын дейсіз ба дәретхана, иә. Холодный туалет деп айтып жатады, салқын дәретхана деп те айтуға болады. Жалпы бұл трассаның бойында негізі 11 осындай жол бойында орналасқан қызмет көрсету нысандары бар. Олар әркелкі болып келеді. Жеке кәсіпкерлер жол бойында өздерінің шағын бизнесін ашамыз деген ойда болса, ол әрине де рұқсат біріншіден. Екіншіден жалпы бір өзінің талабы бар. Дәретхана ол әйелдерге бөлек болу керек, ер адамдарға бөлек болу керек. Сонымен қатар ерекше қажеттілігі бар тұрғындарымызға бөлек дәретхана болуы шарт. Бұл жерде ерекше қажеттілігі бар тұрғындарды айтпай-ақ қойса болады жаңағы ағаш дәретханалары? Жоқ, ол ағаш дәретхана ол енді ескі үлгідегі, ол жолдың бойында болған. Ал мен қазір жалпы біздің дамытып жатырған тұстағы мәселені айтып жатырмын. Міне, салқын дәретхана деп отырғаны осы. Бұл жерде енді ішіне кіріп көрсетейін. Мына кісілердің балаларын жетектеп ішіне кірмей сыртына кеткенін көрдіңіздер жаңа. Өйткені мынаның іші адам төзгісіз сасық. Қазір мен көріп тұрмын, маңайын тазалап, қоқыстардың барлығын жинап реттеп жатыр. Қазір өздерінің жанына барып сұрап көрейін. Көңіліңіз толады ма жол бойындағы қызмет көрсету орындарына? Ну, пойдет. Пойдет? Пойдет. Средний. Иногда бывают такие моменты там. Вообще плохо. Нет, есть другие нормальные туалеты там. А нормальных много или мало? Редко. Жолдың бойында дәретханаларда, сіз айтқан салқын дәретханаларда. Холодные туалеты, да. Дәретхана қағазымен қол жуатын жер түгілі ішіне кіру мұң. Оларды қадағалайсыздар ма? Кім тазалайды? Негізі осы сіз айтқан сын ол рас, ол бар, оны жоққа шығаруға болмайды. Мен де келісем. Енді оны қадағалау жағынан, тазалау жағына келетін болсақ. Мен айтқанымдай, Қазавтожол ұлттық компаниясының филиалдары әрбір өңірде бар. Дәретханаларға көңіліңіз тола ма жолдың бойындағы? Өзің көріп отырсың ғой қандай екен. Кейбіреуіне толады, кейбіреуіне толмайды. Толмайтындары қандай? Мынандай мен толады. Сыртына қарасаңыз аға, сылақ бойған, аппақ, әп-әдемі. Ішіне кірсеңіз жағдай сондай ма? Жағдай ондай емес, басқаша. Қасы қағаз жоқ оның дүрсіресіне, су жоқ.
болшаятын, не қылатын. Жұрттың бар көші-көшеді жүрі. Бүгінгі таңда елімізде, өзіңіз білесіз, 25 000 шақырым республикалық маңызы бар жол бар. Сол 25 000 республикалық маңызы бар жолдың бойында орналасқан дәл осындай, немесе басқа үлгідегі қызмет көрсету нысандарының саны 1700-ге жетеді. Енді 25-ші жылға дейін сол нысандарды жаңағы 100%-дің көлеміне жеткізу біздің Қазавтожолдың, біз қарайтын құзыретті министрліктің сонымен қатар жергілікті атқарушы органдардың алдында тұрған мақсаттардың бірі сол. Қанша тұрады бұның құны? Бұның құны жалпы біз қаражат бөлмейміз. Қазавтожолдың басты міндеті осындай бізде жаңағы демалыс алаңдары бар ғой. Соларды біздер бөліп береміз. Шағын қонақ үйдің немесе дәмхананың дәретханаларынан артық сияқты. Бұған дейінгі дәретханаларына енді мүлде салыстыруға келмейді. Жолдың бойында мынадай инфрақұрылым кезіктіру жолаушының жолы болғанының бір белгісі шығар. Тіпті дәретхана қағазына дейін бар, жуылған, таптаза. Біздің елде өте көп іссапарларға шығатын журналист ретінде айтайын, мұндай инфрақұрылымды жол бойында бірінші рет кезіктіріп тұрмын. Енді ол дәретханалар тегін, бірақ бұл үшін ақша төлеу керексіз, бір адамға 20 теңге. Сложно сказать, потому что мы строим сразу одновременно две точки. Бір уақытта екі дәретхана тұрғызып жатырмыз. Біреуіне 25-26 миллион теңге жұмсап жатырмыз. 25 миллион бір дәретханаға. Я, кофе машина, тоңазытқыш, тауарлар барлығын қосқанда баға сондай. 25 миллион жұмсаған екенсіздер, ал ол ақтала ма? Ну да, стоит, потому что... Я, әрине, жол бойындағы кәсіп жақсы жүреді. Екі жылда біз құйған қаражатымызды қайтарамыз. Очень удобно. Өте ыңғайлы. Қалаған нәрсенің бәрін табуға болады. Кофе алдым. Біз Мәскеуден келе жатырмыз. Алматыдан Елордаға дейін көлікпен жүріп өтті. Мұндай керемет дәретхана жалғыз сияқты. Өзге кездестіргендеріміз өте нашар еді. Біздің елімізде жол бойындағы инфрақұрылым мүлде дамымаған дейді. Келісесіз бе? Мен келіспеймін, себебі жол бойындағы инфрақұрылым бәлкім 100% дамымаған шығар әлі, бірақ дегенмен де мүлдем дамымаған деп айтуға болмайды. Мысалы, бүгін өздеріңіз келдіңіз, бұл жол бойында орналасқан инфрақұрылым осы бір ай көлемінде ашылған. Биыл, мысалы, осындай инфрақұрылымның тағы да 80-ін ашамыз. Нет, это только на одной точке, мы даем 11 рабочих мест. Бір нүктеде ғана 11 адамды жұмыспен қамтимыз. Осындай тағы екі дәретхана салмақпыз. Сонда 44 адамға жұмыс береміз. Бұл кәсіпке қызығушылығымыз бар. Бірақ жол бойындағы инфрақұрылымды дамытқысы келсе, бізге әкімдіктер, министрлік ең құрғанда осы басты жүйені тартып беріп көмектесе екен. Сонда бұл сала алға басар еді. Жолдың бойындағы жағдайды сізден артық ешкім білмейтін шығар. Дәретханалар, тамақ ішетін орындар, сіздерге арналған осындай демалу орындары көп пе, әлде жетіспей ме? Жетісіп тұр, нормально дұрыс бәрі. Бізге су керек. Осылай тоқтайтын жер керек. Тағы не керек? Тағы столой. Мен келдім, тазаланбағанын көрдім. Арыз шағымды кімге айтамын? Болады. Арыз шағымды біздер де қабылдаймыз. Мәселен, Қазавтожол ұлттық компаниясының бірыңғай тәулік бойы қызмет көрсететін 1403 колл орталығы бар. Сол колл орталықта отырған біздің әріптестеріміз, қызметкерлеріміз, олар екі тілде де консультация береді. Трассының бойында келе жатырсыз, сондай бір әжетхананы көрдіңіз, көңіліңіз толмайды. Сол шағымданғыңыз келсе, міндетті түрде 1403-ке звондап, қоңырау шалып, локациясын айту керек біріншіден. Ал егер де мысалы фото, видео фиксация болса, ол тағы да нұр үстіне нұры болар еді. Бұл жерде мынадай жүк көліктеріне, жүк таситын КамАЗ-дарға арналып, арнайы орын белгіленген. Көліктерін қойып, баратын жерлеріне барып, демалып алса болады. Жолда дәретханалардың жағдайы қалай жалпы? Нашар, көп жер. Жаңадан салынғандар ғана жақсы болып отыр ғой. Ал ескілердің бәрі толып кеткен. Құртып жаңа нелер салу керек қой. Евростандарт деген сияқты. Евростандарты. Жолдың платныйлығына, сапасына тұратындай. Кейбір туристердің жазбасынан оқыдық. Мәселен, Шығыс Қазақстанда мүлдем жол бойындағы нысан жоқ. Негізі сын, жаңа мен айтқандай, ол бар. Оны жоққа шығаруға болмайды, тағы да айтып кетем. Шығыс Қазақстан өңірінде жоқ емес.
қызмет көрсету нысандары ол жақта да бар. А мына жерді арендаға бересіздер? Иә, иә. Осы площадка болды. Бірақ киіз үйді өздері алып келеді. Киіз үй өздері алып келеді, бірақ түрі бір жақсы. Қазақилау ғой, короче. Сосын бірақ туалет дедіңіз, бұның қасында модульный осындай павильон тұрмақ, соның ішінде туалеті болады, ал бұл жерде тек қана ұлттық тағамдар сақталады. Құрметті көрермен, жақында еліміздегі жолдардың бойында мынадай киіз үйлер пайда болады. Ол жерде осы жерге жақын орналасқан елді мекеннің тұрғындары қымызын, құртын, майын шығарып сатса болады. Дәретханадан шыққаннан кейін бірден гүл жинап, ол жақтағы жағымсыз иістен кейін мынандай даланың гүлін жинап алып, аңқыған иісін сезінсеңіз болады. Қазақтың кең даласында табиғаты әдемі, сол табиғатты көруге келетін азаматтар үшін ең құрғанда жол бойындағы қызмет көрсету саласын жақсарту керек.